Көшбасшы партияға үміт артқандардың бірі Ұлбосын Мәдуәлиева. Тағдырдың тауқыметін көтерген ана қабылдау барысында көз жасына ерік берді. Жүйке ауруымен ауыратын баласын жалғыз бағып отырғанын айтқан ақжаулықты ана баспана кезегіне тұруға көмек сұрайды. Инвалид баланың жиып отқан ақшасын үй алып береміз деп үйге келіп алып кетті менің ақшамды. Сол кісенде бағып отқан баламды көріп тұрып алып кетті ақшаларым бәрін. Тұрақты мекен жайы болмағандықтан баспана кезегіне тұруға мүмкіндігі болмаған. Қазір жалдамалы пәтерде тұрып жатқандықтан оқушы баласы тиісті оқу бағдарламасына тартылмапты. Бұл отбасына нұротандықтар халыққа көмек жобасы аясында қолдау көрсетеді. Баласы жөнінде барлық мәліметті білім және денсаулық сақтау басқармаларының басшылары жазып алды. Ал баспана кезегіне тұру жөнінде азаматшаға қолданыстағы заңнамалар жолы түсіндірілді. Бұл жолғы қабылдауды өткізуге Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде халықтың әл-ауқатын жақсарту мақсатында қабылданған шешім негіз болған. Ұлттық қордан бөлінетін қаржы арқылы әлеуеттің әлеуметін көтеру жобасы құрылып жатқаны айтылды. Келушілерге атаулы көмек алудың жолдары мен түрлі қолдаулар жайлы кеңес берілді. Я уже какой раз скажу, в пятницу ходила. Менің егіз қыздарымның біреуі сал ауруымен ауырады. 16 жасқа толғанда куәлік алған едік. Мүгедектікті тағайындау үшін осы куәлік керек. Алайда халыққа қызмет көрсету орталығында жеке сәйкестендіру нөмірін таппай бізді әптен әбігерге салды. Бүгін міне Нұр Отандықтар көмектеседі деген соң келіп тұрмыз. Ықпал жасайтынына сенімдіміз. Тақырыптық қабылдаудан бөлек азаматтарға құқықтық кеңес беру үшін филиал ғимаратында бірыңғай әлеуметтік терезе жұмысын бастаған. Аз уақытта 1000-ға жуық азаматты қабылдап үлгерген. Мәселелері де шешімін табуда. Шынар Оразова, Нұрғали Қошаналиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.